Сол Ержан ше, немереңіз? А. Ержан ше? А. Ана бір еркек басына төрт әйел алуға болады дегенді естіп алған ғой. Мә, құрсын, иә. Иә. Енді маған айтады, тоқал алам дейді. Оттасын. О, тоқал өзің, бұрынғы қатындар тоқал болып, екі қатын, үш қатын болып жүр. Өзің қатын тоқтамайсың ғой. Иә. Ертең сені басып тастайды, менікі дұрыс деп шыға береді. Иә, соны айтсам түсінбейді. Аны Тоқал алам, алам дейді. Тоқал алсаң айт, бөлек кетемін ғой, не, тоқалыңмен дей ғой. Иә, балдарымды алып кетем деймін ба? Иә, балдарымды алып кетемін. Иә, Маған сен тоқалмен қал деп па? Иә, о, сөйде. Міне, тфа, тфа, сөйде. Тоқал ал, жоқ, алма демеймін, ала бер дейді. Ала бер дейді. Мен сен тоқалыңмен қала бер, менің екі балам бар. Фамилиям дұрыс, аты жөнім дұрыс, руым дұрыс. Иә. Мен баламды жайып жүре беремін. Иә. Иә. Құдай тұқымың құрысын. Ана қазір тоқал басын айналдырып жүр ғой. Солай ғой, иә, мен ал деп айналдырып жүр ғой. Үйім бар, ақшам бар, жұмыстамын деп. Тоқал алғаннан тұра алмайды ғой. Бір ай, бір жылға жетер жетпес 2-3 айда келеді ғой. Мыналар оны жүре ме мынаны? Мыналар мына қарашы. Әй, қасқа. Жастық айым, бұл жастықты қойшайшы. Аста, правда. Сенің папаң жаман. Какай.